аттайлаға ата мекен аруанада, ой шырайлы жер ұйықтау жатыр маңырап. Атасы ән мен жырдың еш нияз салы жүйрген топтан озған сұлу саңлақ. Дүр оңғар балғы базар қас батырда, ой өткірең алды аспандай алтын балдақ. Әу жиен бай кете жүсіп таңғайырлар қоңырын кете тұғын көкті самғап. Шайырдың шеге байдай сөзі қалдау топ жарып шайырлық бей алған таңдап. Қосалып тұрмаған бет Омар менен шығыстың жырдастанын кетті барлап. Тұрымбет Тасбергеннің маңырамас оу кететін таңдаушысын сиқыр арбап. Эй, аман жол жырға жүйрік болған екен жыр жазған кейінгеге сөзін арнап. Рүстембек мұзараптар бұлбұл еді мақамы ел аузында кетті шарлап. Көшін өй жұлдыздай боп, эй, ағып түсті өкінді исі қазақ тістеп бармақ. Қуанды қуанды беді ел жұртын аусын ажал тым ертерек кетті ауғармақ. Әздеймін ерте дөткен сүрейлерді тұрғандай қорқыт күй желде сарынап. Жалғасы сүрейлердің жыраулар көп белгілі бейді шәмшәт шықтың парлап. Жайнаған күлді өскен жыраулардай сүрейлер жібергейсің өзің қолда. Тыңдағандарыңыз Запа Дәулетбаевтың сұр сүлейлер болатын. Армысыздар, ардақты ағайын, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы, халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаты, Қызылорда облыстық филармониясының жыршысы Марат Сүгірбаев. Марат, хабарымызға қош келдің. Рахмет. Менің білуімше, осы жақын аралықта бірінші республикалық қобызшылар және қобызбен жыр айтушылардың сайысы өтті. Сол сайыста бас жүлдені иелендің. Жалпы осы өзің қобызбен қазіргі таңда жыр айтып жүрсің. Бұл үлкен жаңашылдық. Яғни көне дәстүрді қайта жаңғырттың. Осы қобызбен айтуыңа не себеп болды? 2008 жылы Қызылордадағы дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасына Қорқыт университетіне оқуға қабылданғаннан кейін, екінші курсқа келгенде белгілі қобызшы ағамыз Мақсат Мұхамеджанов Марат осы сырдың бойындағы дәстүрлі жыраулық өнердің мақамдарын қобызға қондыру, қолға алыну тиіс еді. Осы қобыз үйренуге қалайсыз деп қол қалағаннан кейін, сол ұстазымның тәлім тәрбиесінде осы қобыз үйрендім. Мен тек осы сыр бойындағы мақамдарды ғана қобызбен орындап жүрмін. Өзіңіз білесіз, сырдың бойында қобызбен Қорқыттан бермен қарай бірнеше күйшілік өнерде, жыршылық өнерде осы дәстүрлі өнеріміздің қанатын кеңге салған көптеген таланттар болды. Соның бірі Кенесарының қасында жорық жырау болған Нысанбай жырауды білесіз. Содан бергі уақытта Нышан деген аталарымызды көзіңіз көрді. Мінекей сол негізде бала кеудемізге қобызды қондырып, осы қобызбен жыр айту үрдісін меңгеріп келе жатқан жайым бар. Өте тамаша. Ал енді бүгінгі өзіңнің орындаған мына Запа Дәулетбаевтың сыр сүлейлері, жалпы енді бұл үрдісте үлкен бар. Әрине, мына өзінен бұрын өткен ақын шайырларды жырға қосып мадақтау. Осы жөнінде бір. Рахмет. Өзіңіз айтып отқандай, Запа Дәулетбаев ағамыздың осы сырдың елі, жырдың елі деген үлкен абыройлы айдары тағып берген небір сыр сүйлерін тізбектеп шын жырға таратап береді. Бұл үрдіс расында елдің өнердегі қайраткерлердің рухын ояту мақсатында, елдің мақтаншы ретінде осы өлең арқылы тарихтан тарихқа атының қалуына бір себеп болатын үлкен бұл үрдіс, алдағы ұстаздарын мақтан ету. Мынау Молда Дәулет сөз жазды, Алладан пәрмен сұраған
Озаған жүйрік емеспін тілден бір өнер шығарған. Әбубәкір кердері қарасағал ерімбет, терең ойлы кісі екен ойланып айтқан сөзінің нұсқа шыққан Құраннан дейді ғой. Сол сияқты Тұрмағанбеттің өзі де бәрімізде бейсімақ отбасының білгірі қапшақтан шыққан бұдабай қан ұрдырған қоңыраудай алысқа кеткен күмбірі деп. Осы сырдың бойындағы небір шайырларды тізбектеп айтып шығады. Өзіңіздің де айтқандай Сапа Дәулетбаев атамыздың сыр сүйелер деген үлкен сыр өнеріндегі бір жыраулық өнерде төл құжат іспетті дүниеге айналып кеткен құбылыс. Тамаша. Ал енді мына сыр бойын айтқан уақытта Тұрмағанбет шайырды айту мүмкін емес. Тұрмағанбет шайырдың орны бөлек солай ғой. Әрине. Өз заманда шығыс тілдерінің тірі сөздігі атанған Тұрмағанбет атамыз. Үлкен талант иесі. Нақыл сөздерінің өзі үлкен педагогикалық философияға толы үлкен дүниелер екенін ғалымдардың өзі таңдайғаға айтып жатыр. Білушем әуел бастан парса араб, жазушем романдары соған қарап, сондайша өнерімді білгеннен соң жүргеніп шақырып ап шашын тарап, бұйырды шахнаманы сөз етпекке кеңес Мирзаян мен ойға сарап дейді. Осыған қарап ақ, оның қаншалықты білім деңгейі дегенде бүкіл шығыс халықтарының зүмірет саналатын бірден бір дүниеміз шахнаманы сол заманда аударуға қарым қабілеті жететін жалғыз түйір адам Тұрмағанбет екенін көрсетіп тұр. Сол Тұрмағанбет атамыздың бір толғаулары, термелері бар еді, соны орындап берейін. Қабанға қарысым толма ер дегенге, соры тапқа тұқым шашпа жер дегенге, отырып өрт алдында өртенбеңдер, сабырлы саспайтұғын кер дегенге. Болмаса кісі ақысы көңілі бөліме, мазасын мынау майдың көр дегенге. Орныңды бастағау таппай қалмай, төменнен тұрам толып түр дегенге. Талқанды тәтті емес деп теп аяққа, қарныңды қазық арата кернегенге. Масығып мал мүлік қау кезіккен көп, үй іші үнем таппай еңірегенге. Артықша ықыласың ауғанменен, сыр айтпасына бұрын көрмегенге. Бермеңдер ер екен деп ел билігін, ау құлашын құрдалаға сермегенге. Жүрмейді жүз айтқан мен ақпал еріп, жұртына жәрдем көмек бермегенге. Бағаңды білгені ерге ау басыңды бер, дүр шашпа шапшаңды атып термегенге. Болған мен бірге туған бауырласың, сөз айтпа бақылыңа ермегенге. Қайғырма қалайын шау күнелтемдеп, Құраннан қой мен түйе өрмегенге. Таңдағы тамағыңа кімдер кепіл, жолығар өліп алық өлмегенге. Емес деп ата тек ау бізден артық, таласпа талабасы бүрлегенге. Бақ мініп бастарыңа бітсе дәулет, көзің сал көкірегі шерлегенге. Қалайда өз халқыңа қызмет қыл, белгілі бедеу сұрау ерлегенге. Күйімбе көп пұл беріп қалыпынан, сұлулап сыртын жауып зерлегенге. Осы айтқан үгітімді ғибрат көп, ойланып ой көзімен зерлегенге. Барады ойым балқып, көңілім шалқып, отырып көп үшін дау терлегенге. Ай, бәрекелді. Көп рахмет. Тұрмағанбетті айтқаннан кейін оның қасында егіз ат аталып жүретін Сұрайықтың Омары. Бұл кісінің де
сырдың жыраулық жыршылық өнеріндегі орны бөлек. Шораяқтың Омары сырдың бойында шоқтығы бейік шайырлардың бірі. Енді Омардың жалпы өлеңдері, Тұрмағанбеттің өлеңдері айналып келгенде барлығыда осы шығыстық стильдегі дүниелерді қамтиды. Елді тәлім-тәрбиеге, ұлттың ауыз біршілігіне ынтымағына үгіттейді. Жақсы мен жаманның, білімді мен наданның аражігін аша отырып, ұлтты осындай бір рухани құндылықтарды насихаттай отырып, ізгілікке, игілікке тәрбиелеу кең қамтылған өлеңдері. Иә, Омар атамыздың мына көбіне көп мына шығыстық үлгіде діни дастандары көбірек белең алады, солай ғой? Иә. Сол негізде әділіс деген бір термесі бар еді, соны орындап берейін. Ағын судың арнасында еділ сөз болат семсер алмасындай дәнік пеуіне бойы өтірік айтып жаласы қалмас бір күн жармасылмай шын сөзден шаш етпейтін көрсең залалы есесін егең төлер жалғасындай жалған сөз жасырынбас жапсаңдағы ишулаған өлім тіктің қарғасындай қараулық қолыңдағы ескектей ақ әділ сөз алыс жолдың арбасындай алғанға ақыл артық айнымайтын шаң соқпас сабыт жердің ордасындай ас артық ақымаққа ашу бітет дарияның бұры аққан ормасындай және де жағымпаздығы құрғыш емес жалған сөз жалдаптардың жарынасындай жігітке жаңғалақтық жараспайды сайырдың тайын демген ардасындай түпсіз ой тұрақсыз іс білімсіз күш қалбиған қарақшының жалғасындай білгенге білім байлық баға сарытық салмағы сан жетпейтін қорғасындай үйренсең өнер білім өшпес мұра таусылмас тау кенінің қорғасындай. Бәрекелді, көп рахмет Марат. Дәл осы жерден әңгімемізді үзе тұрайық, кезекті жәдігер айдарына берейік. Нартай Бекежановтың сырнайы. Нартай мектебінің негізін қалаушы сырнаймен саз төккен саңлақ, Нартай Бекежанов қазақтың ақындық, әншілік даңқын асқақтатқан ерекше тұлға. Кең иірімдерге толы әуендері кез келген тыңдаушыны бейжай қалдырмайды. Байманаптарды шенеп, барымталықты әшкерелеген әндері айызды қандырса, кедей кепшікке арналған жыр жолдары рухты көтеріп, қайсарлыққа шақырған. Нартай Алыпқашұлы Қызылорда облысы Шиелі ауданының тумасы. Бала кезден шығыс поэзиясын санасына сіңіріп өскен Нартай, сыр бойының әйгілі әншісі Тайжан Қалмағанбетовтен тәлім алады. Кеудесі кең, үні жұмсақ сырнай Нартайдың өмірлік серігіне айналады. Ақын халық әндерін шебер орындаумен қатар өзі де толқын, нартай сазы, өсиет, терме сынды әндерді дүниеге әкелген. Ақынның халқына сіңірген қалтқысыз еңбегі, артында қалдырған мол мұрасы келер ұрпаққа рухани азық болары сөзсіз. Сырдың бойында өзі бір үш мектеп бар ғой, біз айтып жүретін. Қармақшы мектебі, Арал ғазалы және Нартайдың шиелі жаңа орғандағы Нартай мектеп. Ал енді осы өзің қармақшы мен қазіргі таңда қазалы аралының мақам саздарын тең меңгеріп орындап келе жатырсың. Жаңашылдың қобызбен айтып жүрсің. Ал енді мына домбырамен де
Домбыраға да бір кезек берейік, менің қолымда отыр. Мына өзіңнің туып өскен жерің Қазалы. Қазалы Арал мектебінен де бір өзің орындап беріп жіберсең. Қазалы деген уақытта Қарасақал Ерімбет ауызға келеді. Өзіңіз айтқандай, Қарасақал Ерімбет дейді халық арасында. Шын аты Ермұхамет Көлдейбекұлы. Қазалы өңірінде татар медресесі болған екен сол уақыттарда. Ол мектепті оқуға әл-ауқаты, әлеуеті жетпесе де, сол мектеп медресенің отымен кіріп, күлімен шығып дейді ғой. Сол отын жағушы болып медресенің жұмысқа тұрып, сол негізде кіріп шығып жүріп, ілімге деген ынтызарлы соншалық осылай жүріп білім алған екен. Сол Ерімбет атамыздың да Сәдуақас Сахи, Атымтай Жомарт сияқты үлкен ауқымды стандарты бар. Бұл кісі де көбіне осы шайырлық стилде өлең жазған. Бір ғана 40 кеп деген шығармасының өзіне үлкен кандидаттық диссертация қорғалғаннан білесіз. Сонда үлкен терең мазмұнды шығармалардың егесі. Осы кісіден азды көпті бір нақылия терме бар еді. Соны орындап берейін. Дұшпан болмай, жат болмаса оу. Мұң болара қарғадым жер, ат болмаса. Басады ерді қайғы қара жерде, көңілі отбасынан шат болмаса. Не пайда терең ойлы көп білімнен, бармақтай бір басаң ей, бақ болмаса. Үлгілі кейінгіге сөз қалама, ақ қағаз қалам сияқат болмаса. Қызғанар ит аяғын құтырған ит, қабады өз есен сақ болмаса. Қазнаңды қардар таппай шешпе бекер жиында тыңдай тұғын құлақ болмаса. Жасамас ереге қастық тұзын татқауын, алдыны нәпсі шайтан тап болмаса. Ұзамай бір бәреге жолыға да, алдартын ойламайтын бас болмаса. Ақылдер азығынан айрылмайды, әруағы бабасының сарт болмаса. Ойланар істің артын ақылы барлар, сірі бір қасиет ау жоқ болмаса. Кетпейме құрдалаға еткен еңбек, егіннен жаздай ғеккен қап толмаса. Жаңылар назбедеу ат шабысынан, мойнынан жалы кетіп бап болмаса. Қадырын ел жұртына кете қоймай, жыраудың сөздерінде ай тат болмаса. Құдайдан біз тілейміз мал менен бақ. Келгенде жиырма мені жиырма беске, жігіт қауы бір қызыл жел болады тап. Сол кезде үлгіргендей шамаң болса, теңселтіп тұр бес таттай бұлғақтамақ. Түзетіп әр формадан ат пен әбзел, астыңа оу мінсең бедеу алмасаға. Және де құралай көз сақып жамал, сұлумен жұпты болсаң түлкі тамақ. Келгенде жиырма беске перзент беріп, қош ет сой көңіліңді Зүл Жәләл хақ. Самаурыны етпен палау даяр тұрса, риза боп кетіп тұрса келген қонақ. Ішер ас киер киім мінер аттан, кетпес ол ердің бойын дұшпан санап. Саймандар осы айтылған түгенделсе, жарасар төрелікке талап қылмақ. Жұмсауға қолда қаржы кем болса егер, жігіт қау оң келмейді еткен талақ. Адамның аз ақылын ал жасырар, аласы жан жағынан тұрса қамақ.
асқарға асылған мен қолың жетпей, көңілің ой жаңаланып түседі да. Е Алла жас уағымда дәулет бер деп, жылап тау халилолла ой зар-зар жылап Қасындай қозаның қадырын білген жігітке әсер заңдас қозаның жамайық көңіл жарасын саралап сөздің сабағын шариғатқа теріс емес аршысақ көңіл тозаңын құлағың сал бектерім сөйлесін жорған ей өзәнің ей қара сөзді қайымын қалқатарыл жазамын жаратқан ием жар болып үкәйет сөзім табыл сойғым сынбай топтан ұзамын аптабынан абай бол жанашыр жар дос ағайын алдындағы жазаның дәулет пен перзент тәрі жоу азғана күнгі базарың ақыл менен білім дүр екі жаған ей ажарың Қошал саймон, сай болса кімдерден қайтар қажырың. Қалым болсаң қаққақыл ала таңменен. Аралауыз айталып тұрсын азаның сақауатқа салсаң ол қайнасын отта қазаның. Әділ болсаң әділ бол қақыр менен міскін кетсе де жүрсін назарың. Шатақ міне шарпу тіл тимесін жұртқау. Азарың осындай болып жүргенде кездесе тағдыр ажалың артыңда қалған қалқыңа қадірлі болады о мазарың ей ой бәрекелді рахмет Жалпы мына репертуарыңда, өзің жыр қорыңда осы қармақшы Қазалы аралының ақын шайырлары, жыршы жыраулары, жалпы діни дастандар, жаңа өзің айтып отырған, жалпы жырлар қоры қандай? Сыр сөйлерінің бір жамасының шығармасы жыр қорымызға қондыра білдік. Үлкен ауқымды болып саналатын дастандардан Қыз Жібекті, Сәдуақа Сахиді, Кенесары Наурызбайды, бүгінгі жырауымыз Сардарбек Қожағұловтың Жалаң төс Бахадыр дастандары сияқты үлкен ауқым дастандарда шама шарқымызша орындап жүрген жайымыз бар. Ал енді сол негізде осы бүгінгі Запа ағамыз сияқты негізбен осы қолына қалам тартып жүрген ақындарымыздың бірі бұл Қазалы өңірінде Едіге Кішкенеев болатын. Сол Едіге Кішкенеевтің осы бүгінгі жастарға айтқан бір әпсанасы бар еді, термесі бар еді. Жігіттерге өсиет деген соны орындап берсем дейм. Жігіттер тыңда бір ауық, орынсыз күліп баптанбай, жасық шақ деген бір сауық, ағарып таңын атқандай, лүпілдеп соққан жүрегің. Қиғулап атпен шапқандай сүрініп кетсең қабыда қорғалап қайың батқандай қателік деген бір қауіп қасқырға құрған қақпандай қасқырға құрған қақпандай талапкер болса жолдасың ырысың шалқып тасқандай сыйласа білсең қалқыңмен Сөйлейсің түрде жасқанбай, мен-менде бұрсаң төсің болғасыңнан қара қашқандай, опасыз болса сенгенің бетіңе суды шашқандай, жақсы мен жаман тең емес, арасы жермен аспандай, арасы жермен аспандай.
атаңдау айтып мақтанба, танымай елің сыйламас, байлыққа баққамастан бол, қасыңа қара жиналмас, қайруы кемісін қарадол, тағаға салып қинамас, ажарым бұзар сауықтың, дарақы жігіт ішпеймас, тегіне тартса түсінер, ақылы кемел зирек жас, ақылы кемел зирек жас. Қанатын қақбас қонардау, құран құш аяр құйрығын, құралай кетер сонырқап, жусанды елдің шүйгінін, мекендеп саяқ жеміздер, тұңғиық жарадың иірімін, қарап тұрсаң жігіттер, қаршыған менен тұйғының, нар жолында жүк қалмас, Алланың күтсең бұйрығын, Алланың күтсең бұйрығын. Арнады жырын сіздерге, қазалылық едіге, қиялдың мініп жүйрігі. Бәрекелді, бәрекелді, көп рахмет. Бүгінгі хабарымызға келіп, өнеріңмен бөлісіп жатырсың. Өзіңнен әлі де көптеген жаңалықтар күтеміз. Рахмет. Ардақтаған бүгінгі бағдарламамыздың қонағы болған халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаты, Қызылорда облыстық филармониясының жыршысы Марат Сүгірбай. Бүгінгі бағдарламамыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман болайық.